шаттыққа бөленіп тұрамыз біз деген әркездің ең қызық сәттерінен іздеген келінде әзілдесейік сізбенен шынымен көңілді күнге не жетер мұңайып көрсінбейікші бекерден бекер көріндер қызықтаймыз жауына келінден әрбір атқан таңды күліп қарсы аламыз көңілді біз қуаныштан ән саламыз Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен бірге еліміздегі ең қызықты шоу Қазақ Таймс. Әдеттегідей оның жүргізушілері Марат Оралғазин, Мырзабек Еркебұлан және Заратуштра Бэнд. Ендеше, құрметті достар, қызық уақыт, қызық таймыз. Біз бастаймыз! Қошеметтеріңіз! Төрәлі, Төреғали, Төрәлі! Кіммен тағы қандай дуэт жазайын деп жатсыз? Қайрат бауырымызбен жаңа бір ән шығарсақ деп ойлап жүрміз. Бәрекелді. Негізі жеке концерт беру ойыңызда бар ма? Ой, көкемау концерттің түрін бердік қой. Естен кетпей қойды бір қыз жарасып тұрмыз қосыла алмай жүрміз болам мен де сендей жұлдыз ей көресің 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 қызық таймс бағдарламасының атынан сізге Төреғали шағын былайша айтқанда тосын сыйлық дайынсыз ба? Дайынмын. Үйлендің сен бойдақ емессің жұмыстан кейін прямой үйге қайтатын боласың үйлендің сен бойдақ емессің маған шуба перш дейді қайдан десең мегадан дейді өзіме нәски сатып алайын десе жынсың ба параколкадан аламыз деп қояды үйленбегендер жүре бермеңдер бақыттарыңды іздеп табыңдар үйлендің мен бойдақ емессің қалды елесің артта бәрі Әге, ауылдан апам өзінің телефон беріп жіберді. Міндет түрде Затбекпен бірге сүйретке түстіп. Сол айбетпеңіз. Кім? Ауылда апам. Ауылда апам телефоны ғой. Соған түсіп алайық міне. Кетті. 1 2 3. Опа. Апаңа рахмет. Кең жанап қасыма, кең жанап жылысы жүрек оттарай. Кең жанап қол
қалған жүрегіміз егіз. Тапқанмын бақытымды сеннен. Толқындай туласа да теңіз, өзіңе тек өзіңе. Сап, ән сап, мәңгі біз өттейікші. Еркем, еркем. Жаным, арайла батқан мөлдір таңым. Аяла байтар әсем әңім. Аман жыр аялаған ардағым. Айым, асығам саған әр күн сайым. Арнадым. Қазақ Таймс бағдарламасы әрқашан биіктен көріне берсін. Көрермендері көп болсын. Көңіл көтеретін әзілдері мол болсын. Қазақ Таймс бағдарламасын бірге қызықтайық. Қошеметтеріңіз, құрметті достар, жалғастырамыз. Құрметті достар, бүгін эксклюзивті бағдарлама, эксклюзивті қонақ. Бұл қонаққа жарнаманың қажеті жоқ. Жай ғана те-те-те-те. Яғни Төрәлі, Төреғали, Төрәлі! Төреғали бүгін бізге қонаққа келді, достар! Көре! Қош келдіңіз, Төке! Ассаламу алейкум! Ассаламу алейкум, Төке! Амансыз, қош келдіңіз, қош келдіңіз, қош келдіңіз, келіңіз, Төрге шығыңыз. Төке? Диванға сіздер шапалақтаңыздар. Қайды. Рахмет. Е, Төке, қалайсыз? Жағдайыңыз қалай? Жақсы. Мынау, Төке, шығармашылығыңызда не жаңалық? 100 шақты ән жаздым. Аха. 10 шақты клип түсірдім. Ойпырмай. 1000 шақты тойға шықтым. Мәссаған, қошеметтеріңіз. Бәрекелді, Төке. Еркемен жазған дуэтіңіз өте қатты ұнады. Сізге ұнай ма өзі? Я болады. Я болады. Жақсы, жақсы. Кіммен тағы қандай дуэт жазайын деп жатсыз? Қайрат бауырымызбен жаңа бір ән шығарсақ деп ойлап жүрміз. Бәрекелді. Негізі жеке концерт беру ойыңызда бар ма? Ой, көкем-ау, концерттің түрін бердік қой. Концерттің түрін бердік дейді.
отырсыз мына жерде концерт ұрып отырсыз ғой нұреке. Құрметті достар, бұның бәрі әрине әзіл қалжың, негізінде бұл Төреғали бауырымыздың ізбасары Нұралы бауырымыз. Қошеметтеріңіз достар. Төреғали, Төреғали, Төреғалінің ізбасарының аты жөні Нұрғали, Нұралы, Нұрғали, құрметті достар, білесіздер ме? Не деген сәйкестік деп ойлап қалмаңыздар әрине, дәл қазір Нұралы өзінің аты жөнін атап кетпек. Серікбай Нұралы Алмасұлы. Мінеке. Өзі сүйіп тыңдайтын Төреғали ағасынан аумайды екен. Мінеке бүгін шағын әзіл ретінде Төреғали ағасының рөлін сомдап отыр. Қызықтаймыз бағдарламасында. Сонымен қатар бізге өзінің өнерімен келіп отыр. Бірақ сіздің әніңізді тыңдамас бұрын Нұралы мырза сізге бірнеше сұрақ қойсақ бола ма? Нұреке, рұқсат етесіз ба? Иә. Yeah. Сіз қазіргі таңда Төреғали ағаңыздың керемет хиттарын орындап жүрсіз, иә? Иә. Yeah. Жалпы қай әндерін орындап жүрсіз? Ассалаумағалейкум, бұл жанында, дореми, тағы басқалар бар арасында. Сізге негізі былай Төреғалиға қатты ұқсайсың деп кім айтты алғашында? Ең бірінші мен өзім сүндет тойымда әнді айттым. Сол кезде туған туыстарым барлығы келіп, Нұралы сен Төреғалиға ұқсайды екенсің деп солай айтты. Не деген еңбекқор жігіт, өзінің сүндет тойында өзі ән айтып жүр. Бәрекелді. Мәне, сүндет той жасап, бір ақша тауып, ән айтып, екінші рет ақша тауып, молодец. Не деген предприниматель. Қазіргі таңда өзіңіздің өнеріңізбен осындай Төреғалидің әндерін шырқап жүрсіз. Нұреке, негізі тойға шығып жүрсіз ба? Иә. Yeah. Тойға ставка қанша болып жүр? Оны халық көзінше айтпай қойын. Жарайды. Құлақтарыңыз жабыңыздар. Қане, құлақтарыңыз жабыңыздар. Енді айта сал. Тоқтай тұр. Құлақтарын жапты. Халық құлақтарын жапты. Ана экранның артында отырған азаматтар, азаматшалар құлақтарын жабыңдар. Кән, Серік, жаппадың ғой сен жапсай? Ибрагим, Серік, жаппадың ғой сен? Жапты, сонымен, құрметті Нұреке, тойға ставкаңыз қанша? Мың. Доллар? Жоқ. Евро? Жоқ. Теңге? Жоқ. Енді? Кәмпит. Мың кәмпит. Бәрекелді, бәрекелді. Әзірше мың кәмпит, ертең миллион кәмпит болсын, одан кейін миллион доллар болсын. Жарайсың. Нұреке, есейген жігітсіз енді. Бақандай, 4-ші класта оқисыз. Қызыңыз бар шығар? Бар. Қызы бар. Есімі кім? Ерке. Ой да. Не деген ұқсастық? Оны мен ән айтатын шығарсыздағы? Иә. Yeah. Қандай ән айтасыз? Сәлеметсіз бе? Бәрі келді. Жалпы енді Нұреке, Төреғалидің фанаттарын Төрефан дейді. Ал болашақта сіздің фанаттарыңыз пайда болса, немесе әлде де бар шығар, оларды қалай атаймыз? Ол Төреғали, Төрефан дейді. Сіздің атыңыз Нұралы, кім боп шығады? Нұрфан. Нұрфан. Нұрфан, жоу, ондай фан клуб бүкіл Қазақстан ғой, басқа сәтсен. 18 миллион Нұрфан бәрі. Иә, басқа. Кішкене өзгерту керек. Нұралы, Төреғали, Төрефан, Нұралы, демек, Нұра. Нұрафанчик. Ой, бәрекелді. Нұрафанчик. Мен ойымша, біздің бағдарламадан кейін бүкіл Қазақстанда осындай нұрафанчиктер көбейетін сияқты, нұрафандар. Негізі сіздің класта фанаттарыңыз, жанкүйерлеріңіз бар шығар қазіргі таңда? Бар. Көп па? Болады. Болады, жетеді, жетіп атылады. Бір екшеу бар, жетіп атып. Сен өзің автограф беріп жүрсің ба? Қолтаң ба? Сенмен суретке түсетіндер бар ма? Қолтаң балатындар бар ма? Суретке түсетіндер бар, әлі қолтаң балатындар жоқ. Мәссаған, неге олай? Менің әлі қолтаңбам жоқ қой. Солай екен. Құрметті достар, болашақта біздің Нұраланың тек қана кәдімгі қолтаңба емес, сонымен қатар өнердегі өзіндік қолтаңбасы болсын деп тілейміз.
Иә. Yeah. Өзіңнің сүйікті әншің Төреғалимен өмірде кездесіп көрдің бе? Жоқ. Кездесіп көрмедің бе? Жоқ. Сонда сен көрмеді ме әлі, сенің бар екеніңді білмей ме? Білмеймін. Ау, сен оның бар екенін білесің бе? Білем. Ау, ол білмейді? Иә. Yeah. Сен білесің, ол білмейді? Иә. Yeah. Сонда анандай жұлдыз, мынандай жұлдыздың жүргенін көрмей жүр ма сонда? Иә. Yeah. Негізі Төреғали ағаңмен жүздескің келе ме? Негізі Төреғали ағаңмен жүздесім менің арманым. Ағаңмен кездескен кезде не айтасың оған? Төреғали аға, мен сізді қатты жақсы көремін. Сіздің әніңізді орындап жүрмін. Сондықтан сіз орындамай қойыңыз, болды, жетеді. Қысқасы оған рахмет айтамын. Бәрекелді. Керемет. Менің ойымша Нұрғалының арманы оп оңай сияқты негізі. Менің ойымша Қызық Таймс бағдарламасы оңайлықпен Нұрғалының арманын орындап бере алатын сияқты. Кездесесің бе Төреғалимен? Иә. Yeah. Ендеше құрметті достар, біз Нұралының арманын орындауға кірісейік. Ал біз саған осындай бір керемет тосын сыйлық жасаймыз. Ал сен бізге қандай тосын сыйлық жасайсың? Мен сендерге Төреғалидің әнін айтып беремін. Бәрекелді. Керемет сыйлық. Ендеше біз Нұралының арманын орындауға кірісе берейік. Ал Нұреке, сахна сіздікі. Қазақ Таймс бағдарламасында Нұралы! Кетпей қойды бір қыз, жарасып тұрмыз, қосыла алмай жүрміз. Болам мен де сенде жұлдыз, әй көресің, көресің, әй көресің. Жүрміз
Сонымен құрметті достар, қызық таймс бағдарламасы армандар орындалады. Дәл қазір біз Алматы қаласында өтіп жатқан концерттердің біріндеміз. Дәл қазір осы жерге Нұралы. Кім келеді? Кім келеді, білесің? Төреғали. Кім келеді? Төреғали ағам. Қобалжып тұрсың ба? Иә. Қалай қобалжып тұрсың? Қатты. Қатты, түріңнен көріп тұрған жоқ қой мүлдем. Қазір Төреғали келген кезде не істейсің? Қобалжып тұр, Нұреке. Өте қатты қобалжып тұр. Иә. Дегенмен Төреғалиді күтеміз. Бірер уақыттан соң келу керек. Мына сахнада өнер көрсетеді. Күтеміз бе? Ендеше құрметті достар, күтеміз. Бізбен бірге болыңыздар, қызықтың барлығы алда. Қашан дейді? Қаз біраз уақыттан кейін келемін. Негізі Нұралы ренжіме, бірақ Төреғалі келмейді болды. Ойнап айтам. Келет. Қазір Төреғали келген кезде не деп айтасың ағаңа? Төреғали аға, сіздің өлеңдеріңіз сүйіп тыңдаймыз. Сіздің көрермендеріңіз бен сіздің өлеңдеріңіз айтамыз. Сіздің ең бірінші өнеріңізді бағалаймын деп айтам. Ұмытқамайсың ба? Жоқ. Болды, дәл өстіп айт, жарай ма? Дәл өстіп айт. Шыққан сайын кім саған мынандай керемет бір жүзге жазып береді? Анам. Мамаң ба? Иә. Қайда? Дайындалдым қазір дайындалдым. Астына түсіре берем. Келдік әзі шығар. Қаз көресіні. Асықпаңыз, ассалаумағалейкум, құрметті достар, қалайсыздар? Төреғали, Төреғали, қошеметтеріңіз! Қазір мен достар, дәл қазір сахнада бір керемет оқиға орын алайын деп тұр. Қызық таймс бағдарламасының атынан сізге Төреғали шағын, былайша айтқанда, тосын сыйлық.
Дайынсыз ба? Дайынмын. Төрегали! Сонымен қатар бұл екі мына жерде талай-талай жанкүйерлерің тұр. Кішкентай балалар бар, үлкен балалар бар, бірақ Төрегали дәл қазір сіздің назарыңызға сіздің ең кішкентай жанкүйеріңіз. Төрегалиға берілген тіпті әнін де тыңдайды, әнін де айтады, тіпті түрін де Төрегалиға алған бір керемет жанкүйеріңіз бар. Сенбейсіз бе? Үшті төртім бе мен. Сені тіпті егіздің десек те болады. Құрметті достар, қарсы алыңыздар. Кішкентай Төрегали мінекей залда тұр. Қайда, қайда, қайда? Нұралы қайда? Нұралы. Нұралы мінекей мына жігіт. Қошеметтеріңіз. Нұралының ең басты арманы осы Төрегали ағасымен кездесу болатын. Дәл қазір сахнада екеуі бірге армандары орындалып жатыр. Қошемет достарыңыз. Енді қалай, нормально ма бәрі? Күсік кішкене қабаңдашып. Қабақты өлең айтқан кезде ғана түйесің бе? Қандай сезімдесің енді, Нұралы? Қандай сезімдесің? Не айтасың ағаға? Жақсы. Жақсы ғой. Енді төке өзің былайша айтқанда батаңды бересің бе, аузына түкіресің бе? Нұралы деген аты да ұқсап тұр екен, Төрегали, Төрегали дегенге ұқсап тұр екен, Нұралы деген. Бұның папасының аты Нұрғали. Нұрғали, Нұралы, Нұрғали. Әне. Ей, жайдам, жайдам, жайдам. Нұралы деген бауырымыз. Енді төке сіздің өзіңізден қуамын дейді, сіздей боламын дейді. Өз тілегіңізді айтсаңыз. Нұралы мысың мен есімің? Е, жаным, Нұралы айналайын, елдің алдында тұрып, енді мен ата сақалыма аузыма жетіп бір бата беретін шаққа жеткен жоқпын, бірақ ниетім, тілегімді білдірейін. Жер басқаңнан не пайда, артыңда ізің қалмаса дейді, қазақ айтады. Осындай шынменде өнерімізге ие болып қалатындай сара жол, дара жол жалғайын дейтін ұрпақ өсіп келе жатса неге қуанбасқа қайын. Топқа қосылып жатқан, додаға қосылып жатқан кішкентай тай құлындарыңызға батаны сіздер беріңіздер. Мен аузына бір түкіріп берейін. Дұрыс па, солай ма? Батаны халық береді, бағаны да халық береді. Сен аде қай түбіркілер ештеңе жоқ, қорықпа, нормально болып кетеді бәрі. Аузына түкірмен, бая бір депутат айтады дейді ғой, депутатқа келіп, мына балам сен сияқты болсын, ойбай аузына түкіріп жібер деп атса, өскенде өтірікші болса менен көріп жүрмеңдер деп айтады дейді. Соғысып үйіне қонбайтын ертең бір қаңғыбас біреу болса менен көріп жүрмеңіздер дегенмен де жұлдызың шоқтығың биігің жанып, биіктен жанып, бағың жанып, ал әйтеуір сол бағыңды баянды қылып елдің алдында еркіндеп жүретін бір төреші болайын. Барлығы мүмкін. Бәрекет, құрмет достар. Қызық Таймс бағдарламасында бізбен бірге болыңыздар. Ендеше дәл қазір сіздің әніңізбен Нұралы сахнаға. Қошеметтеріңіз, қошеметтеріңіз. Жақтарымызға қызық өткізейік, қызық Таймс. Үйлендім де. Иә. Үйлендім. Қалай екен? Жақсы. Басында мен де солай айтқам негізі бар ғой. Бірақ қазір де солай айтып жүрмін негізі. Камера түсіріп отыр екен ғой. Иә, басында барлығы жақсы деп айтады. Өзіңе ұнай ма? Әрине, иә. Жақсы, үйленген жақсы. Көңілсіз айттың ғой. Жоқ, үйленген жақсы, шынымен. Оны айт өзіңе. Күшті бәрі. Үйленген деген не екенін білгің келе ме? Енді сіздерде енді опыт бар ғой. Айтып береміз ба? Айтып берейік. Үйленгендердің құпиясын айтайық. Ендеше құрметті достар, дәл қазір Қызық Таймс сахнасында үйленбеген бойдақтарға үйленген жігіттерден ән дайымыз ба? Бар, шындықты айтамыз. Кеттік. Үшеуіміз. Үйлендің сен,
бойдақ емесің. Енді қыздардың номерлерінің барлығын өшіріп тастайсың телефоныңнан. Үйлендің сен, бойдақ емесің. Қуырылған жұмыртқадан да басқа тамақ бар екен білетін боласың. Үйлендің сен, бойдақ емесің. Жұмыстан кейін прямой үйге қайтатын боласың. Үйлендің сен, бойдақ емесің. Таңертең душты 2 сағат күту керек болады. Үйлендің сен, бойдақ емесің. Достарыңмен бар ғой, достарыңмен мүлдем араласпай кетесің. Үйлендің сен, бойдақ емесің. Телефонның нөмірлерінің ішіне Асқар Эсто деген нөмір пайда болады. Үйлендің сен, бойдақ емесің. Маңызды даталарды мүлдем ұмытуға болмайды, вообще ұмытуға болмайды. Үйлендің сен, бойдақ емесің. Тойда подарк беретін кесе, семьяң атынан 2 есе қып төлеп беру керек. Үйлендің сен, бойдақ емесің. Ванна бар ғой, ванна. Ванна бітеліп қалған кезде сен білесің кімнің шашы кінәлі екенін. Үйлендің сен, бітеліп қалады ғой шашы. Бойдақ емесің. Ондайды көрмегенсің сен әлі. Мынау не бітеліп қалған? Сөйтсе ана жерде оратылып жатыр. Үйлендің сен, бойдақ емесің. Инстаграмның паролін ол қояды. Үйлендің сен, бойдақ емесің. Бір жерге барғың келсе, сұрануға тура келеді енді. Үйлендің сен, бойдақ емесің. Ей, мен еркекпін, отчет тапсыруға міндетті емеспін деген сөзді ұмыт. Үйлендің сен, бойдақ емесің. Жалақыңды мүлдем көрмейсің. Ақшаңды тығып жаратасың. Үйлендің сен, бойдақ емесің. Аптасына 2 рет продукт алуға барасың. Үйлендің сен, бойдақ емесің. Мен енді футболшыларды емес, түрік сериалындағы басты рөлді кім ойнайтынын білем. Үйлендің сен, бойдақ емесің. Отырыстардан ерте қайтатын боласың. Үйлендің сен, бойдақ емесің. Жұмысқа барасың, жұмыста шаршайсың. Быт-шыт болып үйге келесің, шаршап. Үйге келіп қалсаң, неғып шаршап тұрсың, неғып бізге көңіл бөлмейсің, неғып шаршап қаласың бізге келген кезде, бізбен неге сөйлеспейсің, неғып ұйықтап қалдың, неғып телефонға жүгіріп кетесің. Қалай, қай жерде демаламын мен сонда? Үйлендің сен, бойдақ емесің. Осындай әңгімеден кейін тамақ жейсің ба дейді? Жемейм! Үйлендің сен, бойдақ емесің. Тамақ істейді, тамақ істейді, ұялып тамақ істей береді. Сен ұялып оны жей бересің, жей бересің, ол істей береді, жей бересің. Сосын айтады, ойбай немене себіріп кеткенсің дейді. Үйлендің сен, бойдақ емесің. Одан кейін бір кезде азып кетсең, кішкене былай семірген тастап салмақтасысаң, не сонда менің тамағым ұнамай ма, неге тамақ жемей жүрсің? Не істе дейсің маған, не істеуім керек сонда мен? Жесе жеді, жемесе жемеді. Үйлендің сен, бойдақ емесің. Маған шуба перш дейді, қайдан десең мегадан дейді. Өзіме нәски сатып алайын десе жынсың ба, параколкіден аламыз деп қояды. Бірақ бар ғой, ерге бұлан, осының барлығына қарамастан, біз бақыттымыз! Үйлендің мен, бойдақ емесің. Бақыттымыз біз! Қалды елес күн, артта бәрі. Үйленіңдер, көбейіңдер! Қажап өмірім, тасып көңілім. Дұрыс айта! Шаттанады. Үйлендің мен, үйлендің мен. Үйлену деген бір бақыт, достар! Біз үйлендік, сіздер де үйлендіңіздер. Көбейік, өсейік, өнейік. Қазақ жұрты көбейсін, достар. Серік Ибрагимов, Қазақ Таймс, үйленгендер. Қазақ қызы,
қалайсың қалам тұрдағы бүгін менің. Көңілім саған толмады көлден көлге. Так, ассаламу алейкум, сержант Рауан Чики-Чики. Неге шулап отырмыз, а? Аға, шулап отырмыз. Шулап отырсың қосы мына жерде. Көршілердің бәрі шағым түсіріп отыр саған. Даусың шамадан қат шығар, бөлен айтып отыр екенсің. Так, саған қазір іштырап жазып берем. Ой, аға, ешкім шулап отырған жоқ, мен жай дайындалып отырмын. Неге дайындалып отырсың? Мен аға енді әншімін ғой. А, өнердегі ініңіз әнші Серік Ибрагимов деген. Өзім мен боламын, а? Қош. Э, Серік Ибрагимов деген сен ба? Э, бауыр, молодец. Э, сенің әндерің жақсы беремін ғой. Молодец, сен өлең жақсы айтасың ғой. Молодец. Ана үйде бала шағалардың бәрі жақсы көреді сенің өлеңің бар ғой. Ой, рахмет. Ой, молодец. Рахмет, қуаныштым. Телефон сүріп кет. Ой, бұл телефонымды ұмытып кетіппін. Э, жарайды, мына жерге бір қолтаңбаңды қоясың ше, мына жерге. Мен ручка ұстадым. Ой, рахмет. Қуаныштым. Ой, молодец, бауыр. Эй, сіз сияқты кісілер танығаннан қуаныштым мен. Ой, танимыз ғой, танимыз. Көп танымайды. Дай. Ой, біз танимыз. Біз танимыз да, түсінеміз де. Ой, рахмет. Түсінгеніңізге рахмет, аға. Ой, қарапайым халық сүйеді. Сіз мол екен, аға. Ой, міне. Мынау сенің штрафың, осын төле да, сөйтіп өлеңіңді айт, спокойно жүре бер, давай. Аға, автобус келді. Аға, болды, анчы болсаң өзің анчы, ничего не знаю, все, базар. Келендім мен, бойдақ емеспін, қалды елескім, апта бәрі. Келендім мен, ғажап өмірім, тасып көңілім шаттанады. Өзіміздің сүйікті арнамыз Хабар арнасында керемет жобалардың бірі ол қызықтаймыз. Неліктен? Себебі мұнда керемет сахна, керемет жарық, керемет дыбыс, керемет оркестр, керемет ұжым және ең бастысы керемет жүргізушілер бар.
көңіл күйді 100%-ға көтереді деген сенімдемін. Сондықтан қызықтаймыз бағдарламасын бірге қызықтайық. Сәлеметсіздер ме? Саламатсыз. Сіздердің бір құпиялы жанкүйерлеріңіз сіздерге бір хабар айтып жіберді. Қандай хабар? Сол хабарды мен сіздерге домбыраның үнімен жеткіземін. Ау, не деп айтты? Не деп айтқанда, е, Рауан Бранчика бергеш деді, ана асыл домның қыздарынан бейтіп айтшы деді. Деді, мына жеріне келгенде эмоцияға беріліп кетті. Деді. Дәл осылай. Дәл осылай. Сен түсіндің? Иә. Yeah? Дым өтірік қосып тұрады. Жоқ, тура өйтіп айтып жіберді. Онда сен оған бүйтіп айтып бер. Прикол. Бүйтіп айтайын ба не? Иә. А, одан кейін бүйтіп айтып жіберген сендерге. Жағын ұмытып қалдым. Дәл осылай айтты. Тура өстіп айтты. Онда біздің жауабымыз былай. Қой, бетіне жаман айтсатындар ғой, жаман айтып атсындар ғой сендер. Қой, мен айтамаймын ондайды. Айтамаймын мен ондайды. Стоп! Бұның бәрін айтамаймын, өздерің айтыңдар. Мұны ғой. Дәл осылай. Дәл осылай. Сәлем берем мен, әнмен әсем
еліміздің ең үздік жобаларының бірі «Қызықтаймыз». Эксклюзивті сұхбат, ерекше әзіл, көңілді ән мен күй. «Қызықтаймызды» «Қызықтаймыз». Ұсталып қалған сияқты. Ұсталып қалдыңыз ба? Таза ұсталып қалдыңыз. Ақыры ұстап алдық қой, ақыры ұстап алдық. Келіңіз ортаға келіңіз. Әйтпесе Заттыбек ағамыз мүлдем бір жерде тұрмайды ғой. Біресе Астанада, біресе Алматыда, біресе Шымкентте, біресе Ақтауда, біресе Лос-Анджелесте. Көбінесе Шымкентте. Көбінесе Шымкентте енді. Бірақ сөйтсе де енді сізді көретін жер осы тек қана сахнасы «Қызықтаймыз» дейміз. Иә, рахмет. Дегенмен ұсталып қалғанда дұрыс көріп отырмын. Оның үстіне бір-екі рет өткенде келіп кеткеніңізде ән айтасыз да кетіп қала бересіз, ән айтасыз да кетіп қала бересіз, шығам дегенше жоқсыз уже. Бір қарасың айтып тұрады, бір қарасың фу кетіп қалады да. Енді сондай уақыт болды сол кезде. Уақыт жоқ еді ма? Иә. Бүгінде уақыт жоқтығын тез сендерді уақытында ұстап алуға әрекет жасаған екенсіздер жігіттер. Біз де сол аңдып ақыры ұстап алдық сізді. Қайда асығасыз жүресіз сен біраз? Енді Шымкентте айтқанда движение ғой, тіршілік.
тоқтауға болмайды, отыруға болмайды. Әйтеуір тоқтатып алдық ағамыз. Сондықтан дәл қазір Заттыбек аға, енді сізді көретінімізден сиректеу, сондықтан барынша пайдаланып қалуымыз тиіс. Енді азғантай уақытта... Ең болмаса, Заттыбек аға, енді олай бір селфи жасай салайықшы. Енді ол күнделікті атқарып жүрген шаруалардың бірі ғой. Мен мынақтан жасай салайыншы. Болды. Егер тек селфи болса, онда оңай екен. Қана, дұрыстап селфи жасап алайық, пайдаланып. Кеп тұрмайды ғой Заттыбек ағамыз, әйтеуір анда-санда есті кеп тұрғанда түсіп алайық. Қана. О! Мен де телефоныма селфиға түсіп алайық. Жарайды. Кетті. Заттыбек аға, ренжімеңіз енді. Мұндай мүмкіндік болып тұра бермейді ғой енді. Менің бір інім, семейдегі інім Заттыбекпен суретке түсіріп, өзінің телефонын беріп жіберді. Сол інімнің телефонына түсе салайық. Енді жақсы көріп тыңдап тұрған болса. Кән. Заке, жаңа нағашылар өзінің ауыл телефон беріп жіберді. Соған да түсіп алайық, айып болмасын. Нағашыларыңа тойға барсалар көреді. Опа! Бәрекелі. Менің шиелдегі бір қайнапаларым бар да. Сендер бүкіл Қазақстан телефон жинап алған. Сол телефон беріп жүрген бір апам да, кәне. Бәрекелі, рахмет. Райондағы балдар, олар да сізбен бірге сүйретке түсі, сүйретіңізді сұрап еді, оған да түсіп алайық міне. Телефон беріп жіберді. Опа! Зәке, айыпқа бұйырмаңыз мұны. Кластастар. Кластасты білесің. Кластас деген светойлы. Жоқ деуге болмайды. Кластастар бір Данияр деген кластасты беріп жіберді телефон. Енді бәрімізде кластас бар, енді жарайды енді. Түсе салайық, кластастың телефоны ғой. Кеттік. Опа. Кластастарың крутой екен де, ә? Зәке, ауылдан апам өзінің телефон беріп жіберді. Міндетті түрде Заттыбекпен бірге суретке түс деп. Сол айып етпеңіз. Кім? Ауылдағы апам телефоны ғой. Соған түсіп алайық міне. Кетті. 1, 2, 3. Опа! Апама рахмет. Апасы құрды көрдіңіз бі? Не деген сағыныш. Мандай кірпіш телефонға фотоаппарат салған ба? Ағындырып мені. Сосын енді ренжімеңіз тағы бір өтініш. Мынау біздің ауыл бар ғой. Ауылдың қасында кішкентай ауыл бар. Соның қасында тағы бір кішкентай ауыл бар. Сол ауылдың ішінде тағы бір кішкентай ақсандық. Сол жердің жігіттері селфиға түсе жүрейік деді. Ол жерде жігіттер ме екен, жоқ бір жігіт пе? Өзі кішкентай ауыл осы. Опа. Ай, бәрекелі, не деген телефонда, не деген маркалар шығып кеткен. Бұл раритет қой. 1929 жылғы Қылтек Айтос дейтін. Не деген, естімеген брендтер. Енді жігіттер болсақ, енді осынша уақытты жұмсадық, енді бір секунд маған да түсіп жіберсін. Болды. Кеңіз. Сағат қарап отырсыз ба, не істеп отырсыз? iPhone 13. Осы селфи деген. Жақсы жігіттер. Жақсы. Рахмет. Жігіттерге, апаға бәріне сәлем. Не болды жаңағы? Маусы несі? Движение. Қошеметтеріңіз. Заттыбек аға! Жаңа телефон қақтын алдыңыз. Хабар арнасынан көрсетіліп жатқан Қызықтаймыз бағдарламасы өте көңілді бағдарламалардың бірі, халық өзінің көрерменін тапқан. Сондықтан да жалғасын таба берсін. Барлық осы хабардың аясындағы ұжымға сәттілік тілеймін. Иә, съемкадамын. Қызықтаймыз да. Кешіріңіздер. Осы шоу жолым болады деген үміттемін. Өзіме өмірлік жар іздеп жүрген едім. Егер де осы туфликімнің аяғына келеді, сол қызды жар қылып таңдап аламын өзіме. Сейхан. Ой, кигізбе. Кигіз. Керек емес. Кигізбе просто. Кигізбе. Ойбай. Міне айттым ғой. Дәл келді. Мә, болды, онда менің жарым боласыз ғой, ә? Менің күйім бар ғой, үш балам бар. Қойыңыз. Есептірсіз сен, ә? Онда әкеңіз.
Сапуан шығады, 20 мың деген турецкий кож міне. Зың тұрады аяғыңызға, как раз. Ош. Асын, асын да. Я, жақсы болды. Екінші парыңға складтана келеме, кет қамаңыз, е? Ақшаңыз дайындап қойыңыз. Жақсы ба? Таймыстай бағдарламаларымыз көп болсын, әрқашанда халықтың көз айымында жүре берсін. Құрбе достар, Қызық Таймыс бағдарламасының бүгінгі саны өз соңына жетті. Бірақ біз сіздермен қоштаспаймыз, біз тек қана келесі кездескенше дейміз. Б-б-б. Бізде бәрі бар. Қызық уақыт, Қызық Таймс. Ау, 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 ау.